Ақтөбеде бас санитардың қаулысына қарамастан ауызашарға барған қалалық мәслихаттың хатшысы мен облыстық мәслихаттың депутаты ыңғайсыз жағдайға қалды. Кешкі жиында Ақтөбенің кәсіпкер, зиялы әйелдері де олармен бірге отырған. Алайда бүгін бұл әрекеттер дұрыс емес екенін түсінген іскер ханымдар халықтан кешірім сұрап, қандай шара қолданса да көтеруге, қанша айыппұл салса да төлеуге дайынбыз деп отыр. Қызылаймаққа енген Ақтөбеде жиындар өткізуге тыйым салған білсе де, ауызашар ұйымдастырып оған барған іскер әйелдердің әрекеті әшкере болды. Видеода кең жайылған дастархан төрінде отырған облыстық атамекен палатасының директоры, әрі облыстық мәслихаттың депутаты, әртестері оны қайтыс болған енесіне көңіл шай беру үшін шақырғанын айтады. Алайда ауызашарға барғанына бүгін өкінген ол, облыстың бас санитарына өзі хабарласып, айыппұл салуын өзі өтініпті. Мені енем қайтыс болғасын, сол маған көңіл білдіреміз деп шақырған болатын. Сол үшін мен келдім. Мен Нұрсұлу Алтынбековнаға звандадым. Мен действительности күнәм бар. Сондықтан сіз маған айыппұл жасап шығарыңыз дедім. Ал қалалық мәслихаттың хатшысы ауызашарға кәсіпкер ханымдардың көңілін қимай барыпты. Мен олармен тығыз қарым-қатынастамын. Себебі көптеген сұрақтарда солардың көмегімен шешеміз. Жаңылмайтын тұяқ жоқ дейтін сондай бар ғой. Сондықтан енді бұл әрекетім дұрыс болмағанын мен түсінемін. Ал облыстың бас санитар дәрігері әйелдердің ауызашарға дастархан жайғанын әлеуметтік желіден көріпті. Шектеуді елемей жиынға барғандардың бәрі енді әкімшілік жауапкершілікке тартылады деп отыр. Ақтөбе қалалық акиматтың жанындағы мониторинг топқа хабарлама жіберілді. Барлық ішінде қатысқан адамдардың және болған жердегі мейрамханаға әкімшілік шаралар қолданады. Жалпы Ақтөбе облысында ұжымдық ауызашар өткізуге бас санитар дәрігер тыйым салған болатын. Алайда сол шектеуге қарамаған немесе кешкі жиындар дәл осындай дауға айналатын күтпеген әйелдер енді жауаптылар қанша айыппұл салса да көтеруге дайынбыз деп отыр. Бірақ Ақтөбенің бетке ұстар ханымдары саяси тұрғыдан да қателік жібергендерін әлі сезбейтін сияқты. Жанар Қожанова, Жомарт Құдайбергенов, Информбюро, Ақтөбе облысы. Елімізде болып жатқан ең өзекті, өткір, шынайы ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыздар. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып пікір қалдырыңыздар. Сөздің шыны керектің барлық шығарылымы да осы жерде болады. Информбюро, ақиқатын айтайық.